Ассалаумағалейкум. Бүгін распределительный коробканың ішін жинаймыз. Яғни екі клавишті выключатель арқылы екі жарық шамды қосу үлгісі болып табылады. Ең бірінші жұмыс бастамас бұрын тоқтан ажыратылған күйде тұру керек. Яғни бұл распределительный коробкада напряжение болмау керек. Яғни оны индикатормен тексереміз, немесе осындай құрылғымен де тексереміз. Яғни мен қазір осы жерде автомат қойып қойдым. Яғни автомат мына жағында жаңағындай фаза бар деген сөз. Енді бұл распределительный коробкада монтаж жасаған кезде ВВГ 3,5 кабель жүргізіледі. Бұған выключательға бір кабель, яғни питаниядан бір кабель келеді. Одан кейін екі жарық шамнан кабель келеді. Бұның барлығын қосқан кезде ең бірінші питанияның фазасы, яғни қоңыр түсін аламыз. Қоңыр түсін аламыз да выключательдің қоңыр түсіне жалғаймыз. Фазаны выключательға жібереміз. Выключательден екі жила пайдаланып, бір жиласын бір жарық шамға жібереміз. Яғни ақ түсіне жібереміз. Одан кейін тағы да бір жиласы бар. Выключательдің оны екінші жарық шамның фазасына жібереміз. Яғни түсінікті болу үшін фаза выключательға келеді. Выключательден екі жила екі жарық шамға жіберіледі. Одан кейінгі екі жарық шамның нөл менен питанияның нөліне жалғанады. Яғни міне осылай распределительный коробканы осылай жүктеп аламыз. Ал енді автоматты қосып, мына екі жарық шамды тексереміз. Автоматты қосамыз. Ал енді жарық шам жанды, біреу жанды. Мінеке осылайша біз жинаймыз распределительный коробканы. И одан кейін осындай сизалармен бұның барлығын бұрап распределительный коробканы жабуға дайындаймыз. Міне осылайша распределительный коробкамыз дайын болады. Яғни фаза выключательға барады. Выключательден екі жиласы, яғни жарық шамға кетеді. Осылайша осы екі клавишті выключатель жұмыс жасалады. Ал енді рахмет сіздердің көргендеріңізге. Аман сау болыңыздар.